Балжар ауданында да кәсіптің түрлі саласы дамып келеді. Ауылдықтар құс бағып, жылжай ашып, мүмкіндікті тиімді пайдаланып отыр. Әзірге 40 миллион теңгенің 23 жобасы қаржыландырылған. Жырын ауылының тұрғыны Жадыра Сахимолда жылыжай ісін бастап жатыр. 2,5%-ben несие алды. Мұнда қияр мен қызанақ отырғызылады. Бұған дейін тәжірибелі шаруалардан жылыжай ісін меңгеріп алған. Бірінші алған ақшамыз 10 миллион теңге болатын. Бұл 10 миллион теңгені Ақтөбеде Туо Миллениум, Даймонд Миллениум деген компаниямен бірге келісімшартқа отырып, полностью жасап беруге келістік. Не сол кісілердің жұмысы бүгін аяқталу керек уже. Алдағы уақытта жұмыспен қамту ойымызда бар. Осы күнге дейін міне уже 3-4 адам келді жұмысқа алу туралы. Енді аяқтап бәрін бітіргеннен кейін бұйырса ауыл адамдарын жұмыспен қамтаймыз деген ойдамыз. Өнімге келсек, өнім әзірге ауылдық жерде және аудан орталығына тасимыз деген ойымыз бар. Одан бөлек қазір инвесторлар шығып жатыр жан жақтан бірге жұмыс жасайық деген сол кісілермен қазір келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Жобаның мақсаты жұмыссыз ауылдықтарды еңбекке тартуған емес, қызметімен қатар қосымша табыс табамын деген жандарға да үлкен қолдау. Айнагүл Кеңесқызы балабақшада жұмыс істейді. Ауыл аманаты жобасы аясында ауласында құлпынай өсіріп, осы істі дамытпақ. Осы ауылда жүріп естідім, осындай жоба болып жатыр деп. Соның ішінде сол көкөніс бағдарламасының ішінде құлпынай бар дегесін, осы құлпынайды алғым келіп алдым. 17-ші жылдары осы үйді сатып алдық, содан кейін осы 5-6 жыл тәжірибем бар құлпынайды өсіру. Бұған дейін сатып көрмегенмін, бірақ өзіміздің сол қысқа азығымызды жинау. Бұл енді сол ойда бар, сол жоспар сатуға. Ал Әділбек Орынбасарұлы 1,5 гектар жерге қарбыз бен қауын егіп отыр. Одан бөлек қияр мен қызанақ та бар. Жұмыстың көп бөлігі атқарылды дейді шаруа. Өзгелерді еңбекпен қамтымақ. Ал дайын өнімді өткізу жағына келсек, жәрмеңкелерден бөлек дүкендерге тапсырады. Жәрмеңкеде де сатам, дүкендерге де келісіп қойған дүкендерім бар. Бұйырса Алла қаласа өтеді ғой енді 1,5 гектар. Бұйырса осы шығып атса келесі жылы үлкейтемін бе деген ой бар. Бұл жоба қатысушын өзге тұрғындарды да шақырар едім. Дұрыс қой енді бәрі көріп, менен көріп келіп те жатыр. Қалай алдың, не алдың, оны да айтып жатырмын ауыл аманатынан деп түсіндіріп қалай алатынын. Не нәрсеге жарататынын. Ауданда құс өсіріп отырған шаруалар да жоқ емес. Еркінгүл Амантаева 300-дей құс бағып отыр. Жоба аясында 1,850,000 теңге қаражат алды. Алдағы уақытта жұмыртқасын сатамыз, одан бөлек тауық етімен айналысамыз деген жоспары бар. Құс шаруашылығымен айналысамын деп 1,850,000 несие алдық. Кепілге бір бөлмелі үй пәтер қойдық, 60 айға алдық несиені. Ол жалғыз жұмыртқаны сатып пайда көру емес, оның жаңағы несін етінде пайдалануға, сосын ауылдың осы жан жақтарды жұмыртқамен қамтамасыз етуге ғой, біздің ауылдың несін халқын жұмыртқамен қамтамасыз етіп, сосын жан жақтағы ауылдарға да сатып, енді алды көреміз енді қалай болады. Қазір енді бірден айта алмайсың ғой. Қандағаш қаласының тұрғыны Дастан Қадырғалиев кондитерлік іспен айналысып жүргеніне 4 жылға жуықтады. Бұған дейін цехта түрлі нан өнімдері торт пісірілетін болса, жуырда ғана өнімді саудалау үшін дүкен ашылды. Ішін жабдықтау үшін ауыл аманаты жобасының көмегі тиді. 4 миллион 900-ге менде қазіргі алғаным осы точкіде қазір 2 витринам бар. Ол 1,100,000 шықты. Жалпы тағы да бір үшінші витрина бар. Ол шкаф витрина 800,000 теңгенікі. Сосын 1,200,000-дікі абат пешіміз бар. Конвекционный пеш, дистиллистовый. Жалпы тағы да қалып тұр ақшамыз. Оны ала бұйырса подовый пешті аламыз біздер. Аудандағы 37 елді мекенге кәсіпкерлік саласы бойынша скрининг жүргізілді. Соның ішінде ауылдағы сұранысқа ие қызмет түрлерін анықталды. Олардың атап айта кетсем, дөңгелек жөндеу, техникалық қызмет көрсету, монша деген сияқты қызмет түрлері анықталды. Қазір осы бағытта жұмыс жасап жатыр. Осы бағытта жұмыс жасап, болашақта 135 жоба тағы да осы ауыл аманаты аясында жүзеге асады деген жоспарлап отырмыз. Жалпы Мұғалжар ауданы бойынша 100-ден аса жоба мақұлданып, жүзеге асуда. Басым бөлігі ауыл шаруашылығы, өсімдік шаруашылығы және өзге де шағын кәсіп салаларына бет бұрған. Амангелді Атабайұлы, Жансай Әбдікәрім, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.